сәлеметсіздер ме? Отырыңыздар. Староста кім жоқ? Мен. Жақсы. Енді сабаққа кірісейік. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Тамаша. Онда сабаққа кірісеміз. Үйге қандай тапсырма беріліп еді? Идеал газ, Менделеев, Клаперон, теңдеуі. Және 3 есеп берді. Және 3 есеп берді. Есеп шығарды ма, балалар? Жақсы. Онда қазір мен сіздерге карточка таратып берейін. Сосын кейін карточкадағы сұрақтарға дайындалып отырыңыздар. Карточкадағы сұрақтар үй тапсырмасы бойынша соған дайындалып отырасыздар. Қалғандарымыз бүгін күзде ресурстық, сандық ресурсымен жұмыс істейміз. Үй тапсырмасы бойынша идеал газ курсын ашайын. Үй тапсырмасы бойынша. Онда 10 сұрақ берілген. Қазір осының ішінде, өздік жұмыстардың ішінен біз карточканы таңдаймыз. Карточка бойынша жауап береміз. Бірінші сұрақ, Авогадро тұрақтысы. Жауап береді, Авогадро тұрақтысы. Теорем Дәурен. 6,2 көбейтілген 10-23 дәрежесі моль минус 1. Қазір тексерейік, дұрыс екен? Дұрыс болды жауабы. Келесі. Молекула кинетикалық теориясы негізгі қағидалары. Айтшын айтамын. Барлық заттар микробөлшектерден тұрады. Бұл микробөлшектер бейберекет қозғалады. Бұл бөлшектер өзара бір-бірімен әрекеттеседі. Жауабы дұрыс екен, тексерейік. Зат бөлшектер тұрады, бұл бөлшектер бейберекет қозғалады, бөлшектер өзара әрекеттеседі. Дұрыс. Келесі сұрақ. P тең 3/1 n нолевой n. n v дәре v квадрат. Бұл ненің формуласы? Кім айтады? Олжас. МКТ-ның негізгі теңдеуі. МКТ-ның негізгі теңдеуі. Қан тексерейік. МКТ-ның негізгі теңдеуі. Дұрыс. Келесі сұрақ. Сұйықта немесе газда қалыптаған бөлшектердің жолдық қозғалысы кім айтады? Гүлназ. Тексерейік. Жолдық қозғалысы. Дұрыс. Келесі. Bir zat molekulaның екінші зат молекуланың арасына енуі. Сержан. Ол құбылысты диффузия дейміз. Дұрыс. Тексерейік. Дұрыс па? Келесі. Молекулалар арасына өзара әсер ерекше аз болатын газ кім айтады? Идеал газ. Тексерейік. Идеал газ. Дұрыс. Келесі. P тең m бөлінген мю. Моль масса R бұл ненің формуласы? Қанки арыстан бөлінген тауы. Менделеев, Клаперон, теңдеуі. Тексерейік. Дұрыс. Келесі. Универсал газ тұрақтысы. Неге қанки қалғанымыз? Жаңғырхан айту үшін. 8,31 джоуль бөлінген моль көбейтілген кг. Тексерейік. Дұрыс. Келесі. Макроскопиялық параметрлер. Кім айтады? Макроскопиялық параметрлер. Такисада. Қысым көлем температурасы. Қысым температура. Дұрыс. Келесі. Газ қысым кинетикалық энергиямен байланысы. Жанерке. P тең 2/3 n мен n-ның көбейтіндісі. N бізде молекула шоғыры, ал b болса кинетикалық энергия. Дұрыс. Енді соңғы сұрақ. Авогадро тұрақтысы. Дәурен. 6,2 көбейтілген 10-23 дәрежесі моль минус 1. Дұрыс. Дұрыс. Ол сұрақтың бәріне дұрыс жауап берді. Енді қазір тағы да осы көздер программасымен енді мына жерде сәйкестендіру жұмысын таңдайық. Кім келеді тақтаға? Кім келеді? Кім келеді? Нұрай келе ғой. Сәйкестендіріп
айтасыз, мен ерен басып тұрамын. Коньки. Микроскопиялық параметрлер бұл көлем, қысым, температура. Коньки, қысым, көлем, температура. Бір заттың молекула екінші зат молекуланың арасында ену бұл диффузия құрылысы. Менделеев Клапейрон теңдеуі бұл В тең М бөлінген М R. Авогадро тұрақтысы бұл 6,12 көбейтілген 10 дәрежесі. Оның 23 дәрежесі мол -1. Сұйықта немесе газда қалықтан бөлшектердің жылу қозғалысы бұл брондық қозғалыс және газ қысымының кинетикалық енесінің Дұрыс жауап берді. Дұрыс. Отыра ғой. Енді балалар карточкаларыңызды жинап алайық. Дайын болсаңыздар. Коньки. Тапсырма. Брондық қозғалыс дегеніміз не? Коньки. Сұйықта немесе газда қалықтаған бөлшектердің жылулық қозғалысы. Дұрыс па балалар? Келесі. Заттың салыстырмалы молекулалық массасы дегеніміз бұл молекулалық массасының атомдық массасы бірлігінен неше есе ауыр екенін көрсететін шаманы айтады. Ол МР деп белгіленеді. Я дұрыс. Келесі. Егер карточка. Ольцман тұрақтысы. Ольцман тұрақтысы 1,38 көбейтілген 10-23 дәрежесі Джоуи Кельвин. Джоуи Кельвин. Келесі. Так. Сұрағымыз оқиық сұрақты. Зат мөлшері дегеніміз не? Зат мөлшері дегеніміз берілген денедегі молекулалар саны 12 грамм көміртектегі атомдар санынан қанша есе артық болатынын көрсететін физикалық шама. Дұрыс па балалар? Немен белгіленеді? Формуласы В тең N бөлінген NA. Дұрыс па? Ньюмен. Ньюмен белгіленеді. Келесі. Медина. Молекуланың мөлшерін қалай табамыз? Молекула мөлшерін тамшының көлемі мен ауданының қатынасына тең болады. Оның формуласы айтып өткендей, D0 тең болады, көлем бөлінген аудан. Дұрыс. Келесі. Заттың мольдік массасы дегеніміз не? Бір мольдің массасы бір мольдің бөлімінде болған зат массасы. Оның формуласы М тең МР көбейтілген 23 дәрежесі моль. Дұрыс. Келесі. Сутегі мен гелийдің молярлық массасын анықтаңыз. Екеуінің молярлық массасы 4,23 дәрежесі бар. Дұрыс. Келесі. Өлкетің негізгі қағидалары біріншісі барлық зат бөлшектері тұрады. Бұл бөлшектер бір-біріне үздіксіз қозғалады. Үшіншісінде өзара әрекеттеседі. Келесі сұрақ. Гидромодинамика дегеніміз жылудың жұмыс және басқа әрекеттерін басқа энергия түрлерімен қарым-қатынастарын зерттейтін тармақ. Тарау, е? Келесі. Молекула кинетикалық теорияның негізгі қағидалары. Біріншісі барлық бөлшектер микробөлшектерден тұрады, екіншісі бұл бөлшектер бейберекет үздіксіз қозғалады, үшіншісі бөлшектер бір-бірімен өзара әрекеттеседі. Сонымен карточкаларға дұрыс жауап бердік. Үй жұмысын балалар дұрыс жақсы меңгерген екенсіздер. Енді бүгінгі дәптерлерімді ашып, бүгінгі күнді жазып, жаңа тақырып бастайық. Бүгінгі тақырып өтетініміз изопроцестердің графиктері. Дәптерімізді ашып, бүгінгі күнді жазып, тақырып жазылайық. Изопроцестер графигі. Сабағымыздың мақсаты, бүгінгі сабақтың мақсаты тұрақты температура кезінде қысымның газ көлеміне тәуелділігін, тұрақты қысым кезінде газ көлемі температурасы тәуелділігін, тұрақты көлем кезінде қысымның газ температурасының тәуелділігін зерттеуді үйрету, газ заңдары сандық және график есептер шығаруды қолдануды үйрету. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты. Енді табиғатта балалар ешбір процесс қандай да бір болмасын қатаң тағайындалған бір параметр мәнінде жүрмейді. Температураның, қысымның, көлемнің тұрақтығын бұзуға әрекет ететін қандай да бір жағдайлар болады. Бұл жағдайлар үшін изопроцестер жүреді. Изопроцестер дегеніміз не екенін тоқталайық. Параметрдің біреуінің мәні өзгермей қалған кезде өтетін процестер изопроцестер деп айтады. Изопроцестердің өзі үшке бөлінеді. Изохоралық, изотермиялық және изобаралық.
изопроцесстер бұл табиғатта кең таралған және техникада кеңінен жиі пайдаланады. Бұл негізгі изопроцесс деген бұл нақты процестің идеалдандырған модель болады. Енді осы үш процесске тоқталайық. Қандай процесстер болады екен? Изотермиялық процесс. Изотермиялық процесс деген бұл температура тұрақты болғанда, яғни температура тұрақты болады да, қалған екі параметр қысым, көлем бұл өзгереді. Бұл процесс изотермиялық деп аталады. Бұл процесске тағайындалған Боль-Мариот заңы. Егер газдың температурасы өзгермесе, онда берілген массалы газ үшін газ қысым көлемге көбейтілсе тұрақты болады. Яғни Т тең константа. Константа деген балалар білеміз, ол не деген сөз? Тұрақты деген сөз, иә? Т тең константа, яғни П мен В-ның, ол не? П дегенімізде қысым, В деген қысым мен көлем көбейтілсе тұрақты болады. Бұл заңды тәжірибе жүзінде ағылшын ғалымы Роберт Брой мен Боль мен одан кейінірек француз ғалымы Эль-Мариот ашқан. Сондықтан бұл заң Боль-Мариот заңы деп аталады. Бұл изотермиялық процесс үшін тағайындалған. Келесі процесс бұл изотермиялық процестің графигі бар. Бұл графиктің аты изотерма деп аталады. Яғни әртүрлі температура берілген қысым мен көлемнің арасында координатасында ол тұрақты болады, сол мәнді сақтайды. Келесі изобарлық процесс. Изобарлық процесте бұнда қысым тұрақты болады да, температура мен көлем өзгеріп тұрады. Бұл процесті изобарлық процесс дейді. Бұған арналған Гей-Люссак заңы. Егер газ қысым өзгермесе, берілген массалы газ үшін көлемнің температура қатынасы тұрақты болады. Яғни П тең константа, В бөлінген Т тең константа. Бұл заңды 1802 жылы француз ғалымы Гей-Люссак тәжірибе жүзінде тағайындалған. Сондықтан оны Гей-Люссак заңы деп атайды. Изобарлық процестің графигі изобара деп аталады. Яғни көлем мен температураның координатасында осы түрде болады. Келесі изохорлық процесс. Бұл соңғы процесс. Изохорлық процесс деген бұнда енді көлем тұрақты болады да, қалған екі параметр. Қандай параметр алды? Температура мен қысым қалды. Қысым неке өзгереді, көлем тұрақты болады. Бұл параметрді изохорлық деп атады. Бұл изохорлық процесске Шарль заңы тағайындалған. Егер газ қысым өзгермесе, берілген массалы газ үшін көлемнің температураға қысымның температура қатынасы тұрақты болады дейді. Міне, көлем тұрақты болғанда қысымның температура қатынасы тұрақты болады. Бұл заңды Шарль заңы деп аталады. Енді изохорлық процесінің әртүрлі координаталар жүйесінде графикалық бейнесі мынадай болады. Яғни мына жерде қысым мен көлем, қысым мен температура, көлем мен температура координатасында көрсетілген. Бұл графиктердің бәрі изохора деп аталады. Міне бүгін балалар осындай графиктермен, осындай процестермен таныстық. Енді бұларды қазір қысқаша жазып алайық. Изотермиялықтан бастайық. Изотермиялықтан бастайық. Изотермиялық процесс жазамыз. Изотермиялық процесстер жазамыз. Сосын изотермиялық процесстің анықтамасын жазамыз. Сосын заңды балалар қысқаша түрінде жазылды. Формула түрінде берілген. Боль-Мариот заңы деп мына түрде ғана жазамыз. Оны сөзбен өздерің айтасыңдар. Сосын жазып алайық. Болдық па? Ағай. Боль-Мариот заңы тек қана формула түрінде жазамыз. Келесі процесс. Изотермиялық графигі, оны үй тапсырмасына берем. Әр процестің графигін неден сыз келесіз. Келесі изобарлық процесс. Анықтамасы, сосын кейін заңын формула түрінде жазамыз. Гей-Люссак заңы дейміз де, формуласын ғана жазамыз, қысқаша түрде.
процесс. Графигін үйде сызып келесіздер. Изохорлық процесс анықтамасын жазайық. Сосын кейін шары заңы дейміз, тек қана формуласын жазамыз. Қысым тұрақты болғанда, көлем тұрақты болғанда қысым мен температураның қатынасы тұрақты болады.